Жеңілдетілген автонесие бағдарламасын жалғастыру қажет. Бүгін бір топ депутат жеңіл көлікті 4%-мен алуға болатын жобаны жалғастыру үшін утилизациялық алымнан жиналған қаражатты бөлуді сұрады. Ақжол фракциясы оператор Роптың қызметі жасыл дамуға берілгенмен саладағы мәселе шешілмет деген пікірде. Ал техниканы утилизациялауға арналған зауыттың бірі бүгінде мүлдем істемей тұр екен. Сондай-ақ олар утиль алымнан түсіп жатқан миллиардтардың тиімді жұмсалып жатқанына күмән келтіреді. Сондықтан жиналған қаражат туралы деректерді ашық жариялауды үкіметтен талап етті.